Бұл 9 қабатты үйдің тұрғындары пәтерлеріне енді қорықпай көтерілеміз деп отыр. Осыған дейін лифттері бірнеше рет бұзылып, тұрғындар жаяу көтеріліп келген. Бұл әсіресе зейнеткерлер мен балалы әйелдерге қиындық туғызатын еді. Енді 30 жылға жуық қызмет көрсеткен жеделсаты жаңасына алмастырылды. Тұрғын үй шаруашылығын жаңғырту бағдарламасының кереметін Самалық шамауданының тұрғындары да пайдаланыпты. Бұрынғы болған лифтіміз Совет үкіметінде салынған үй лифт қой. Оған әгі жаман деп айтамаймыз, ол лифттан жамашылын көргеміз жоқ. 30 жылдың ішінде бір лет сынған жоқ, бір лет тұрған жоқ. Бірақ енді айтады ғой, сұрақ эксплуатация деген 25 жыл. Одан міне өсіп, міне 30 жыл болды. Сол құдайға шүкір, міне елдер келісім беріп, мына ауыстырдық. Самалыш пәтер иелері кооперативінің 12 қабатты үйдегі лифтіні ауыстыруда ешқандай мәселенің болмағанын айтады. Мұндағы тұрғындар өздері үшін ғана емес, көршілерінің де қауіпсіздігін ойлап жаңасын орнатқан. Олар 15 жылдың ішінде жеделсаты құнын өтеулері тиіс. Артық төлемі де жоқ. Осы үкіметтің мына дамыту бағдарламасы бойынша лифт бөлінеді дегенге, соған біз әрбір осында тұратын тұрғындармен кездесіп, әрқайсысынан келісім алып, сол бөліп төлеу 15 жылдық пайсыз бөлтілуге қақсыз жүйесі бойынша, соған қойғыздық сол жүйе бойынша. Адамдарға бәріне ұнап жатыр. Жақсы. Екі лифтімізде қазір жылдан бері жақсы істеп тұр. Алматы қаласының тұрғын үй қорында шамамен 3700 жеделсаты бар. Оның жартысынан көбі ауыстыруды талап етеді. Ал биыл пәтер иелері кооперативтеріне рекордтық тапсырыс түсіпті. Тұрғын үйді жаңғырту бойынша 222 жеделсаты жаңасына ауыстырылады. Жалпы 2011 жылдан бері 300-ден астам жаңа лифті орнатылған. 2018 жылғы жоспар бойынша біз 222 лифт ауыстыруымыз қажет. Жалпы сомасы 1,443 млн теңге. Осы 2018 жылғы жоспар бойынша 16 лифт ауыстырылып бітті. Ауыстырылып пайдалануға берілген. Ал Алматы лифт мекемесі кез келген үйде заманауи жеделсатымен қамтуға қауқарлымыз дейді. Қосалқы бөлшектен бастап дайын өнімге дейін отандық өнім. Компания өкілдерінің айтуынша бір ғана мәселе бар. Тұрғындардың көбі лифттерін ауыстыруға келісім бере бермейді екен. Әсіресе төменгі қабаттағы пәтер иелері. Дегенмен жеделсаты көп қабатты үйдің меншігі болғандықтан тұрғындар кеткен шығынды өз қалталарынан шығарулары тиіс. Бірінші, екінші этаждың нелері тұрғындары келіспейді. Неге біз бұған қатысуымыз керек деп. Біз барлық жағдайды түсіндіреміз. Әр тұрғынға өзінің жаңағы пәтері қанша, бір бөлмелі, екі бөлмелі, соған байланысты жаңағы ақшалар шығады. Мысалы 700 теңге болуы мүмкін, әрқайсысына өзі есептеліп беріледі. Айта кетейік, 2011-2018 жыл аралығында Алматы қаласында 600-ден астам жеделсаты алмастырылған. Бұл өңірлерді дамыту бағдарламасы аясында жүзеге асуда. Азамат Әуесхан, Әсел Құндақбаев, Алматы телеарнасы.